алейкум, құрметті оқушылар Сіздермен мынау химия сабағымызды бастаймыз бүгін сізлерменен химиялық байланыстың түрлері хақына үйренеміз таза темамызды бастамастан алдын сіздерге берілген үйге берілген тапсырманың қалай орынданғанын тексереміз оқушылар дәптерлеріңізді алып берілген тапсырманы тексерсеңіз болады оқушылар сілерге шы мәселе берілген еді бұл мәселе кітаптарыңыздың қытапла, жиырма ші бетінде жайласқан есаптың шарты мыс изотопы ядросындағы зарядсыз нуклонлар жама элементар бөлекшелер саны жиындысының неше процентін құрайтұғынын анықлауымыз керек мәселені орындау үшін біздер дәсіп, мыс элементінде неше протон неше электрон неше нейтрон екенін білуіміз керек мыс кестеде жиырма тоғызыншы номерде жайласқан демек жиырма тоғыз протонға ие жиырма тоғыз электронға ие массасынан протон санын алғанымызда нейтрон саны келеді яғни отыз төрт нейтронға ие формулаға қоямыз. Протон, қосылған нейтрон, қосылған электрон формуласынан пайдаланып, 29 протонды, 29 электронды, ғамде 34 нейтронды қосқанымызда жәмі 92 келіп шығады. Пропорция сілейміз. 92 элементар бөлікшемізді 100% деп аламыз. Хам 34 нейтронымыз X% кеттен. Бұнда Исадыңыздың жұмағында 36-тың 19 келіп шығады. Бұл мәселеміздің шешімі біздердің есабымыздың а жауабына тура келеді демек сіз а жауабын дұрыс орлаған тапқан болсаңыз онда мәселеңіз дұрыс орланған деп саптаймыз келесі есап берілген еді бұл исаам сіздердің кітаптарыңыздың жиырма үшінші бетінде жима жетінші мәселе есаптанады мәселе шарты изотоп ядросы 74 нейтрон һәм 41,73% протоннан ибарат изотоптың салыстырмалы атом массасын табын. Маселені орлануын көріп шығамыз. Маселені орлау үшін біздер нейтронды табу алымыз керек. Нейтронды табу үшін 100%-тен 41-тен ті алып тасаймыз. Нәтижеде 58 келіп шығады. Бұнан 41 протонды елу сегіз жүзден жиырма жеті процент нейтронға тең деп алып X протонымызды жетпіс төрт нейтронға тең дейміз нәтижеде X кеп шығады ті табамыз бұнда қырық бір бүтін жүзден жетпіс процентті жетпіс төртке көбейтіп елу сегіз жүзден жиырма жетіге бөлген кезімізде елу екі бүтін оннан тоғыз келіп шығады бұны біздер шамаменен елу үшке тең деп алсақ болады есабымызтың дауамында массасын табу үшін протонға нейтронды қосамыз Натижеде 53-ке 74-ті қосқан кезімізде бір жүз шығады бір бұл есабымыздағы бір жауабына тура келеді оқушылар есапларыңыздың дұрыс қателігін осы мәселелердің шешіміменен тексерсеңіз болады таза темамызды басаймыз. таза темамыз бұл химиялық байланыс түрлері хақында мағлұмат айтамыз химиялық байланыс энергиясы байланыс ұзындығы байланыс арасындағы меш валент меш байланыс тартыбы химиялық байланыслардың текарғы анықламасы болып хисаптанады химиялық байланыс үзу үшін керек болған ең кем энергия мұғдары байланыс энергиясы деп аталады ол е менен белгіленіп кило джауль моль һәм мольда өлшенеді байланыс энергиясы қаншелі үлкен болса байланыс соншелі тұрақлы болады байланыс энергиясының мәнісі ара бірігуші атомлардың табиғатына байланыс түрі һәм тәртібіне байланыслы болады химиялық байланыстың ұзындығы ғыры әрпі менен белгіленіп нонометрда беріледі байланыс ұзындығы деп химиялық байланыстың пайда болуында қатнасқан атомдар ядросы арасындағы аралық түсіндіріледі химиялық байланыслар арасындағы мүішті валент мүішлер деп атаймыз мысалға h 2 o молекуласында бадарот һәм кислород арасындағы валент мүішіміз 104 градусқа тең ал метан молекуласы яғни с 4 молекуласында байланыс арасындағы миішіміз 109 градусқа тең болады Атымлар бірінші кезекте жұпласпаған электроллар есабынан химиялық байланыс пайда етеді химиялық байланыслардың ковалентлі иоллы металлық водородлық сияқты түрлері бар электрон жұплықтар себепілі пайда болатын химиялық байланысты ковалентлі байланыс дейміз бұл екі электронлы һәм екі орайлы екі ядродан тұрады бұл ковалентлі байланыстың пайда болуында атомның сыртқы электрон қабатындағы барлық тақ электронлар һәм базы жұп электронлар қатнысады. пайда болған химиялық байланыслар Электрон бұлтlарның жайласуы бойынша сигма әмде пи байланыслар болып ajraladi Яны сигма байланысымыз бұл екі бірігуші атымлардың ядроларын тұтастырушы тура сызықтар бойлап жайласқан байланыс болып hiсoпланады пи байланысымыз қос байланыс ямаса үш байланыс пайда болғанда жүзеге келеді барлық бірлемші байланыс қос hам үш байланыслардың біреуі сигма байланыс қалғалары пи байланыс олар сигма байланысқа қарағанда біраз әлсіз болады ковалентлі байланыстың екі түрі бар полярлы ковалентлі байланыс һәм полярсыз ковалентлі байланыс полярсыз ковалентлі байланыс салыстырмалы терс электрленушілігі бірдей болған атомлар өзара тасырлескенде ковалентлі полярсыз байланыс пайда болады бұндай байланыстарға H2, F2, хлор 2, О, екі ham әнекі сияқлы сияқты ауаi затлардың молекулалары мысал бола алады Мысал айтатын болсақ водород молекуласын көретін болсақ хаsh екі бадырут, екі водород екеуінің салыстырмалы теріс электрленушігі бірдей нәтижеде водородта бір электрон екінші водородта бір электрон екеуінің бірігу нәтижесінде екі электрон ортада бірігеді нәтижеде хаш байланыс хаш байланысы келіп шығады полярлы ковалентлі байланыс терс электронлары бір бірінен азғантай парқ элементлердің атомдары өзара тасырлескенде, лума электрон жұп терс электр үлкенірек болған атомға қарай жылсады. нәтижеде ковалентлі полярлы байланыс келіп шығады полярлы байланысқа мысал ретінде H2O, NH3, үш хлор фтор h бром h йод h s h селен H екі со төртлер мысал етуімізге болады мысал ретінде h 2 о яғни судың полярлы байланыс арқылы байланысын көретін болсақ бұл жерде водород кислород водород атомдары ортада электронлар арқалы байланысады Натижеде водород байланыс кислород байланыс водород пайда болады Ковалентлі байланыс байланыспенен бір қатарда донор акцептор байланыс ақыда да мағлұматтар алсақ болады бұл жағдайда химиялық байланыс бір атымның екі электронлы бұлтыменен басқа атымның еркін орбиталы есабынан пайда болады мысал ретінде аммоний ионын алатын болсақ NH4+ яғни бұның пайда болу механизмінде аммиак молекуласында азот атомының бөлінбеген электрон жұбы яғни екі электроны бар яғни сол есабынан пайда болады көріністе міне аммиак молекуласында азот элементінің жоғарысында екі жұп электрон сол есабынан донор акцептор байланысы келіп шығады водород ионында бір эс орбитал бос яғни тойынбаған оны былайынша белгілеуге болады яғни водород плюс аммоний ионы пайда болуында азоттың екі электроны бұлты азот пенен водород атомдары үшін лума болып қалады яғни ол молекуляр электрон бұлтқа айланады демек төртінші ковалент байланыс пайда болады бұл байланыс донор акцептор байланыс деп аталады бұл жерде NH3, яғни аммиакқа водород ионын қосқан кезімізде NH4+, яғни аммоний ионы пайда болады бұл жерде азотымыз донор болады яғни ол беруші сапланады, водородымыз акцептор яғни ол қабыл етуші болып сапланады. иоллы байланыс ақынды айтатын болсақ терс электрленушілік маңысы бір бірінен кескін ажыралып тұрушы элемент Өз өзара тасырлескенде иоллы байланыс пайда болады Йоллы байланыс электростатик теоретикарында түсіндіріледі яғни бұнда атомның электрон беруі Яка электрон біріктіріп алуы нәтижесінде пайда болатығын қарама қарсы зарядлы иоллар тәсірінде пайда, пайда болады бұл жерде типік металлар, яғни литий матри, калий металл емеслер тикарынан галагеллер менен байланысты пайда етеді яғни бұл жерде Мысал ретінде көретін болсақ, натрий хлор молекуласында натрий өзінің сыртында тұрған, натрий өзінде 2, 8, 1, яғни yani сыртқы қабатында 1 электрон жайласқан, хлорда сыртқы қабатында 7 электрон жайласқан. Натрий өзінің сыртында 1 электронды хлорға берген уақытларында ол беруші, яғни yani плюс зарядқа е болады, хлор 7 электронның үстіне өзінің натрийдің 1 электронын қосып сыртын 8-ге толтырады, хам минус зарядқа е болады нәтижеде натрий хлор, натрий плюс хлор минус зарядлы болады металдық байланыса ақынды айтатын болсақ салыстырмалы еркін электролдардың металл менен өзара тәсірлесуі нәтижесінде пайда болатын байланысқа металлық байланыс дейміз металдық байланысқа сынаптан басқа барлық металдар кіреді яғни бұл сынап металымыз бұл сұйық металдар қатарына кіреді бұл жерде кө'rіністе көрсетілген ko'rsеtіlgan metall метал metal atomlari де elektrоnlардың өзара харекеті сәулеленген металлардың сұйықлану һaм қайнау температурасының жоғарылығы метал сұртының жақтылы һәм дауыстың қайтуы олардың ысылы һәм электр тогын жақсы өткеруі соққы жалпайы өз сияқлы қасиетлері металдардың ең ахиелі физикалық қасиетлері болып есаптанады бұл қасиеттер тек қана металдарға там болған металлық пенем түсіндіріледі водородтық байланысымыз бар водородтық байланыс бір молекуланың водород менен басқа молекуланың күшті терс электрленуші элемент яғни кислород фтор азот атомы арасында пайда болатын байланысымызға водородлық байланыс деп айтамыз бұл байланыс иолы ковалентлі байланысқа қарағанда бірқанша бос яғни апуаы молекулалардын өзара тәсірі бойынша бірқанша беккем байланыс болып исопланады міне оқушылар қазір сіздерменен химиялық байланыстың түрлері хақында оларға келетін мысалдар қаққында айттық осы темамызды және де бекемлеу шынығулар іслеп көреміз Тапларыңызда бірінші шынығуда перхлорат kиsлота молекуласында неше сигма һәм неше пи байланыс бар деп сорау берілген бұл жерде жауаптар берілген екінші сұрауымыз бар калий перманганат молекуласында неше сигма һәм неше пи байланыс бар осы байланысларды кө'ріп шығамыз Перхлорат кислотасы біз білеміз формуласы h хлор о төртке тең бұл жерде водородтың валентілігін қоямыз бір валентлі кислородтың валентілігі екі валентлі кислородтың валентілігі яғни екіге төртті көбейтіп водородтағы бірді алған кезімізде жеті яғни хлордың валентілігі келіп шығады бұның структуралық көрінісі мына көрінісі жазылады бір байланыслардың хаммесін біздер сигма байланыс деп санаймыз сонда екі байланыстың біреуі сигма нәтижеде бес сигма байланыс бар екі байланыстың біреуін пи байланыс деп санаймыз бұнда 3 пи байланыс бар демек пер хлорад кислотасында 5 сигма 3 пи байланысымыз бар демек бұл кітапларымызда б жауапта көрсетілген келесі сұрауымызда калий перманганатының структуралық формуласын жазып аламыз бұнда калий бір валентлі кислород тұрақты түрде екі валентті валентлігі валентілігіменен көбей кислородты екі көбейтілген төрт сегіз калийдің валентілігін аламыз нәтижеде жеті яғни марганец жеті валентілі. структура формуласын жазып байланысларға әтібар береміз екі байланыстың біреуін сигма байланыс деп қалған байланыслар санаймыз нәтижеде 5 сигма байланыс бар екі байланыстың біреу бір байланыслар пи яғни 3 пи байланыс бар демек калий перманганаты құрамында 5 сигма 3 пи байланысымыз бар бұл біздердің бір жауабымызға тура келеді кейінгі және сорауымыз бар құрамында екі пи байланыс болған молекулаларды анықлаң яғни азот бірінші екінші кислород үшінші метан төртінші көкірттің алт оксиді бес ацетилен алтыншы карбонат ангидриді берілген формулаларын жазып байланысларды анықлаймыз. бірінші азоттың құрылыс формуласын жазатын болсақ азот үш байланыс арқалы байланысады кислород екі байланыс арқалы байланысады метанымыз төрт водородпенен байланысады орталарында бір байланыстан күкірттің алты оксиді екі байланыспенен кислород арқылы біргеді. бесінші ацетилен ортада үш байланыспен біргеді. алтыншы карбонат ангидриді яғни екі тарепінде қос байланыспенен белгі беріледі біздерге сұрау берілген құрамында екі пи байланысы бар бірікпелерді анықлаң формулаларға қарай отырып бірінші формуламызда екі пи байланысымыз бар яғни үш байланыстың біреуі сигма екеуі пи демек біздерде бірінші жауап туыры. одан кейінгі жауабымыз ацетиленге қараймыз Ацетиленде үш байланыс бар үш байланыстың біреуі сигма екеуі пи демек ацетилен кіреді алтыншы жауабымызда екі байланыстай екі тарабінде екеуі пи екеуі сигма демек біздердің ұзда бір бес алтыншы жауаптар тура болады тура келеді оқушылар айтылғалы мағлыматлар түсінікілі болса сіздерге үйге тапсырма беремін үйге тапсырма параграф 4ші химиялық байланыстың түрлері хақында оқисыз темаға қосымша кітаптарыңызда мәселелер берілген төртінші мәселе калий фосфат молекуласында неше сигма һәм неше пи байланысы бар соны анықлаймыз, одан кейін молекуласында ион байланысы бар болған оксидлерді анықлауымыз керек Ұсының менен бүгінгі сабағымызды жұмақлаймызаыңыз үшін рахмет қош сау саламат болыңыз